Алматының Медеу ауданында жол патрульдік полицейлері мүлікті қылмыстың жолын кесті. Қонаев пен Шевченко көшелерінің қиылысында орналасқан әкімшілік ғимараттың бірінші қабатында қондырылған кондиционер қылмыстың нысаны бола жаздады. Тәртіп сақшыларының жасаған болжамдарының біріне сәйкес, баукеспе орыны соған қарағанда техниканың сырты емес іші қызықтыруы мүмкін еді. Дәлірек, қаскүнем қысқыштың көмегімен кондиционердің ішіндегі мырышты алып шығармақ болған көрінеді. Кондиционерді алған үшін бе? Ашқан үшін? Солай десе де болады. Бұран 209 полиция экипажы күдіктіні аудандық ішкі істер басқармасына жеткізіп салды. Қылмыс орын жедел тергеу тобы жіті қарап шыққан. Аяғы ауыр келіншек жол апатына ұшырады. Ол кешкі ондар шамасында Рысқұлов даңғылында болған. Апатты жолдың қарама-қарсы бағытқа қарай шығып кеткен Мерседес маркілі көлік тудырған. Аталған көлік ақыры соңында Тойота Яриспен соқтығысқан. Уехали мы, как положено, не нарушали. Здесь навстречу осветили фары меня резко. Я не ожидал, даже растерялся. Почему? Потому что как навстречу может фары? Поэтому мы начали резко тормозить, и вот произошло такое столкновение. Он выехал на встречную полосу, оказался, что он пьяный или под наркотой, не пойму. Неадекватный человек. А сколько человек там было? В машине он один сидел, у нас трое, у меня жена беременна, сейчас увезли ее в больницу. Ребенок еще с нами где? Сейчас в больницу увезли, я здесь один. Мерседес тізгіншісінің мас күйде болғаны бір қарағанда ақ байқалып тұрды. Тек сәттілік болғанда мас жүргізушінің бұл олқылығы қайғыға апарған жоқ. Болған жағдайдан кейін аталған қиылыста тағы бір жол көлік оқиғасы орын алған хабарлайды полиция. Онда үш көлік қатысқан. Осы жолы апатта зардап шеккендер тіркелмеген. Алматының Әуезов ауданының ішкі істер басқармасында өзіне тапсырылған мүлікті қымқыру және шығындау дерегі бойынша қылмыстық іс қаралуда. Іс бойынша басты күдікті 42 жастағы алматылық азамат. Ол осыған дейін қаладағы фирмалардың бірінің директорының міндетін атқарған. Заявитель утверждает, что верили вам деньги, денежные средства, товарные материальные ценности. Ну да, это все было, я работал директором. Но у меня есть все подтверждающие документы, что я не украл эти деньги, а меня обманули контрагенты. Өткізілген жедел тергеу шараларымен күдіктінің 2006 мен 2014 жылдар аралығында жасаған бөтен мүлкін қымқыруға тікелей қатыстылығы дәлелденіп отыр. Қылмыстық істің материалдарынан аталған ер адамның алдау мен сенімге кіру жолдары арқылы басқа фирмалардың мүлкілерімен заңсыз емденгені, осылайша 3 миллион 300 мың долларға материалдық шығын келтірілгені белгілі болды. Ал мына әйелге Алматының Медеу ауданының полицейлері алаяқ дерегін жасады деген айып тағып отыр. Тергеушілердің хабарлағанындай күдікті әйел халық тұтынатын тауарларды өткізумен байланысты бірқатар қылмыстарға қатысты болып шықты. Нақтырасақ 52 жастағы әйел адам таныстарынан тауарларды алып, оларды қаланың сауда үйлерінің бірінде орналасқан өзінің бутигінде сатып беремін деп уәде еткен. Алайда саудадан түскен ақшаны алаяқ әйел тауар иелеріне сол күйі ұстатпапты. Полицияда ірі мөлшердегі алаяқтық дерегінің бірден 3 эпизоды бойынша қылмыстық істер қозғалды. Осылайша келтірілген шығының ортақ сомасы осы сәтте анықталу үстінде. Мопед және Тойота RAV4 көлігі түнгі 12:30 Жангелдин Қойшыман көшелерінің қиылысында орын алған жол көлік оқиғасына қатысты. Бастапқы мәліметтерге сай, Тойота оңтүстік бағытқа қарай беттеліп келе жатқан. Бағдаршам нысаны мен реттелген көше қиылысында оның жүргізушісі батысқа қарай бұрылыс жасаған. Сол сәтте бағдаршамның тыйым салушы белгісіне жолдың ортасына шыққан екі дөңгелекті көлік құралымен соқтығыс жасалды. Жол апат нәтижесінде мопед жүргізушісі көптеген дене жарақаттарымен жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Өрттің кезекті фактісі тіркелді Алматыда. Бұл жолы Қызыл жалын Сәтбаев пен Розбакиев көшелерінің қиылысында бой көтерген құрылыс нысанында жайылды. Өрттің салдары әзірге белгісіз. Төтенше жағдайлар бойынша департаментінің мәліметтеріне сәйкес оқыс оқиғаның мән-жайын арнайы тексеріс белгілеп береді. Ал әзірге анық болып отырғаны 40 шаршы метрдей жер өрттің аузында қалды. Адам шығындары мен жарақат алғандар жоқ. Ooh.
Өзіңіздің дербес деректеріңізге қатер төнгізбеңіз. Тек лицензиялық бағдарламаларды қолданыңыз. Сіз әлі пираттық бағдарламаларды қолданғыңыз келе ме? Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 164 қылмыс пен оқиғалар тіркелді, оның 81-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда, бір адам өлтіру, бір зорлау, 4 тонау, 113 өзгенің мүлкін ұрлау, 9 бұзақылық. Қала бойынша 17 жол көлік оқиғасы тіркелді, 22 адам жарақаттанды.